Байқоңыр қаласында экстремистік бағыттағы материалдарды таратқан 38 жастағы тұрғын ұсталды. Жат ағымның жетегінде кеткен азаматты облыстық полиция департаменті экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру шаралары барысында ұстаған. Оған қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 490-шы бабы 1-ші бөлігі 3-ші тармағымен іс қозғалған. Сот қаулысымен күдікті кінәлі деп танылып, оған 107 205 теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салынды.